Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгірсек. Аймағымызда 2020 жылға дейін 2000-нан астам жалға берілетін пәтер салынбақ. Оның 332-сі биыл тұрғызылады. Ұлы Отан соғысының ардагері Бүркіт Есжанов 95 жасқа толды. Осыған орай, шаһарымыздағы әскери техникалық мектепте ақсақалдың мерейтойына арналған салтанатты іс-шара ұйымдастырылды. Осакаровка кентінде мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы ашылды. Нәтижесінде бүтін бір ауданның тұрғындарына облыс орталығына қатынамай-ақ, аудан басында мемлекеттік қызметтерге қол жеткізу мүмкіндігі туды. Ебни Арсанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде мәжіліс және сенат депутаттары оқытушылар мен студенттерге елбасының 5 әлеуметтік бастамасы атты үндеуін жақынырақ таныстырып өтті. Өрлеу жолындағы жаңа бағыттар мен ұсыныстар жастар арасында кеңінен таралып насихатталуы маңызды рөлге ие. Халық қалаулыларын білім ордасында өткізген жиынның мақсаты да осы. Елбасы көтерген бірінші бастама, әрбір отбасына баспана алудың жаңа мүмкіндіктерін беру. Екінші, жалақысы төмен жұмысшылардың еңбекақысын көбейту үшін олардың салық жүктемесін азайту. Үшінші, жоғары білім алудың қол жетімділігі мен сапасын арттырып, студент жастардың жатақханадағы жағдайын жақсарту. Төртінші, шағын несие беруді көбейту. Және бесінші бастама, елді газбен қамтамасыз етуді жалғастыру. Депутаттар бастаманың әр қайсысы болсын, еліміз үшін маңызды екенін айтты. Елбасының бұл бастамаларын негізгі мақсаты тұрғындардың әлеуметтік жағдайын жақсарту болып табылады. Осы жоспарға алынған игі жұмыстар жүзеге асатын болса, осы жерде отырған әрбіріңіздің жарқын болашаққа деген сенімділіктеріңіз артатыны анық. Үндеудегі әрбір отбасына баспана алудың жаңа мүмкіндіктерін беру бастамасы мемлекетіміздің демографиясының өсуіне зор ықпал етпек. Ал жоғары білім алуды қол жетімдету және білім сапасын арттыру еліміздің келешекке нық қадамдар жасауына мүмкіндік береді. Өткен жиында депутаттар жас студенттердің де өз талап өтініштерін, пікірлерін айтуға жағдай жасады. Олар да көкейде жүрген салмақты мәселелерін көтеріп, еліміздің даму үдерісінен бейхабар емес екендігін танытты. Волков Владимир студенттерге тұлға ретінде қалыптасу үшін барлық жолдың ашық екенін айтты. Вам открыты все дороги для комфортного и доступного образования. Бүгінгі уақытта сіздерге барлық жағдай жасалған. Жұмысқа тұру және жұмыстағы мансаптық өрлеу, баспаналы және тағы да басқа мүмкіндіктер жасалған. Мемлекет және сіздерге үміт артып отқан отбасыларыңыз сіздерден тек қана табандылық пен қажырлы еңбекті талап етеді. Жиын соңында халық қалаулылары тәуелсіз мемлекетіміздің дамуына тек бірлік пен татулықтың арқасында жетуге болатындығын тілге тиек етті. Жарқын болашақ үшін жасалатын жұмыстар көп. Елбасының жолдауындағы нақты бағыттарды іске асыру бүгінгі уақыттың басты мәселесі болып табылады. Ерік Нарын, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші қараған телеарнасы. Мемлекет басшысының 5 әлеуметтік бастамасы қазақстандықтардың өмір сапасын жақсартуға бағытталған. Қарағанды облысына арнайы іссапармен келген сенат депутаттарының пікірі осындай. Аймақтарды аралап, елбасы бастауын насихаттап жүрген халық қалаулылары облысымыздағы мекемелерді аралау барысында ұжымдардың ойлары мен ұсыныстары ескерілетінін айтады. Елбасының 5 бастамасы халықтың жағдайын жақсартуға бағытталған. Сол себепті де шенеуніктердің іссапарының мақсаты елдің және билік өкілдерінің хал ахуалымен танысу. Қалалық және облыстық сот қызметкерлерімен өткен жиын барысында сенат депутаттары заң шығару жобасындағы өзгерістерді талқылады. Халық қалаулылары сот өкілдерінің бастамаларды жүзеге асырудағы маңызды орын алатындарын атап өтті. Сот жүйесі елбасы айтқан 5 бастаманы жүзеге асыруда маңызды рөл атқарады. Себебі осы 5 бастаманы іске асыруға жол картасы да жоспарланып бекітілген. Ал бұл 5 бастаманың барлығы заң жүйесі арқылы жүзеге асатын болады. Қарағандылық заң өкілдер депутаттармен кездесуге арнай дайындалғандары байқалады. Себебі өздерінің қызмет барысында жиі ұшырасатын мәселелермен ұсыныстарын талқыға салды. Мәселен, күнделікті тұрмыста кездесетін шағын несиелерге қатысты заң жүйесін күшейтсе дейді. Өйткені бүгінде заңсыз жұмыс істейтіндер бар. Әрине, жекеменшік тарапқа тиесілі болғанымен белгілі заң болу керек дейді Жанна Каримовна.
Бүгінгі таңда біздің жиі шырасатын мәселеміз шағын несе беретін ұйымдар, яғни микрокредиттер мен ломбардтарға қатысты. Көп жағдайда тұрғындар микронесиелердің пайыздық үстемі үлкен болатынын ұмытып кетіп жатады, немесе білмей қалады. Мәселен, 100 мың теңге несе алса, оның пайызы 600-700 пайызды құрап кететіндер бар. Яғни мұндай несиелердің тұтынушылары көбіне қарт әже аталарымыз. Олар ұсақ шрифті көрмей, үлкен пайызға кіріп кететінін білмей қалатындар бар. Артынша несие беруші ұйым арбитражды сот арқылы өзінің пайыздық үстемесін өндіріп алса, зардап шегуші тарап сотқа жүгініп, шешімді өзгертуге болады. Осындай жағдайларды реттеу үшін заңға өзгеріс енгізсе, мұндай жағдайлардың алдын алса. Жиын соңында елбасының 5 бастамасын жұмыла жүзе асыру бүгінгі күнгі басты мақсаттардың бір екенін сенат депутаты Георгий Ким алға тартты. Сонымен қатар заң жүйесіне қатысты тасада қалып қойған мәселелер болса, ұсыныстарды жоспарлап жолдауға болатындығын айтты. Бүгінде елбасының 5 бастамасы еліміздің әр бөлігінде қызу талқыланып жатыр. Аяжан Ералықызы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда 2020 жылға дейін 2000-нан астам жалға берілетін пәтер салынбақ. Оның 332-сі биыл тұрғызылады. Нұрлы жер бағдарламасы аясында жалға берілетін баспана есебі бойынша Қарағанды облысы Алматы мен оңтүстік Қазақстаннан кейінгі 3-ші орында тұр. Бұл мәселелер облыс әкімдігіндегі аппарат жиында талқыланды. Биыл Теміртауда облыстық және жергілікті бюджет есебінен 90 пәтердің құрылысы жүргізілмек. Ал Асакаров ауданында 72 пәтер республика бюджеттің есебінен салынады. Шахтинск қаласында 60 пәтер тұрғызылады. Облыста сатылымға түсетін үйлерден басқа тек жалға салынатын 2417 пәтер 2020 жылға дейін қолданысқа берілмек. Оның ішінде осы жобамен Саранда 258, Қарағандыда 240, Теміртауда 100 пәтер тұрғызылмақ. Бүгінде осы құрылыстар бойынша жобалық сметалық құжаттар жасалуда. 2400 квартир по области. Облыста 2400 пәтерді 2020-2021 жылға дейін салу біз үшін жеткілікті. Жылына шамамен 400 пәтердің жобалық сметалық құжаттары жасалу тиіс. Осы жоба 3 жылда жүзеге асырылады. Қазір кімнің жобалық сметалық құжаттары дайын болады, соларды жасап, іске кірісу қажет. Облыс әкімі Ерлан Қошанов аппарат жиынында тұрғындарды баспанамен қамту үшін аудан қала басшыларына аталмыш жоба бойынша жұмыс атқарып, жақын арада іске кірісуді тапсырды. Аймақ басшысы тұрғын үй құрылысы әкімдердің ең басты көрсеткіші болатынын да ескертіп өтті. Саран өте жақсы жұмыс жасап жатыр. Бұл саладағы атқарылып жатқан жұмысы да жоғары деңгейде. Тіпті Қарағанды қаласын өзі Сараннан қалып қойды. Асакаровқа Бұқар Жырау Жезқазған қалаларда қалыпты келе жатыр. Сонымен қатар Қарағандыда ескі үйлер жаңғыртылмақ. Қазіргі таңда Ермек көшесінде ескі 10 пәтерлі екі үйді сатып алу үшін келіссөздер жүргізіліп жатыр. Оның орнына 7 қабатты жаңа үй тұрғызылады. Ал ескі үйлердегі адамдар жаңа қонысқа көшіріледі. Биыл жалға берілетін үйлер аймағымызда тек Сәтбаев және Қаражалда ғана салынбақ. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Айгүл зергерлік бұйымдар дүкенінің әкімшілігі тонаушыларға қатысты құнды ақпарат үшін қомақты сыйақы тағайындап отыр. Себебі ұрылар небәрі 2,5 минуттың ішінде кәсіп иесіне 12 миллион теңгеден астам шығын келтірген. Естеріңізге сала кетсек, бетперде киген белгісіз 3 азамат наурыздың 15-іне қараған түні зергерлік бұйымдар дүкенін тонап, тез арада ізін суытқан болатын. Бейнебақылау камерасына жазылған мына видеодан қылмыскерлердің нақты әрі шапшан жұмыс жасап жатқандары анық байқалады. Олар жедел әрекет ету тобы дабыл басылған сәттен 4 минут ішінде жететінін білген. Сондай-ақ тонаушылар қылмысты бүге-шүгесіне дейін жоспарлаған анық. Себебі бетперде мен қолғап киген ұрылар бастарына шахтерлердің шырақтарын тағып алған. Зергерлік бұйымдар үшін 3 дорба алып келген. Дүкен иесі қылмыскерлерге қатысты құнды ақпарат үшін ірі көлемде қаржылай сыйақы беруге де дайын екендіктерін айтады. Сол себепті де сіздерде қандай да бір дерек болса, ішкі істер департаменті хабарласуларын сұраймыз. Аталған факт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тәжірибелі қызметкерлерден жедел іздестіру тобы құрылып, күдіктілерді анықтап, ұстау жөнінде тиісті шаралар жүргізіліп жатыр. Ал соңғы 3 айдың ішінде ғана темекіге әуес қарағандылық тұрғындарға 17 миллион теңгеге жуық айыппұл салынған. Оған себеп әкімшілік заң бұзушылар тыйым салынған жерлерде шылым шеккен немесе қоғамдық орындарда темекі қалдығын тастағандар. Жалпы саны 3 мың адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған.
Алғашқы 90 бойынша қорытынды жасаған жергілікті полиция қызметі осындай статистиканы алға тартады. Тәртіп бұзушылықтардың басым бөлігі үйлердің подъездерінде, қоғамдық демалыс орындарында, мемлекеттік және білім беру мекемелерінің маңында орын алған. Шылым шегу ертеден келе жатқан зиянды әдеттердің бірі. Енді ол денсаулықпен қатар қалтаға да кесірін тигізеді. Елімізде тыйым салынған жерде шылым шеккендерге 3 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Бұл 7215 теңгені құрайды. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегіде екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Ұлы Отан соғысының ардагері Бүркіт Есжанов 95 жасқа толды. Осыған орай шаһарымыздағы әскери техникалық мектепте ақсақалдың мерейтойына арналған салтанатты іс-шара ұйымдастырылды. Туған күн иесін құттықтауға қалалық билік, ардагерлер кеңесінің мүшелері мен оқушылар жиналды. Мереке барысында Бүркіт Есжановқа облыс басшылығы мен Қарағанды қаласы әкімінің құттықтау хаттары табыс етілді. Сұрапыл соғыста оқпен оттың ортасында жүріп, женіс күнін жақындатуға өлшеусіз үлес қосқан Бүркіт қария 90-ның бесеуіне келсе де әлі тын. Туған күн иесін мерейтоймен құттықтап келушілер көп болды. Олардың қатарында облыс басшылығынан бастап мектеп оқушыларына дейін бар. Ақсақал емен жарқын әңгіме айтып, өткеннен сыр шертті. Бүркіт Есжанов ұрыс даласына аттанғанда небәрі 19 жасында болған. 1942 жылы Ленинград қаласындағы әскери авиациялық училищеде оқып жүрген жерінен бір топ курсантты соғысқа кетеді. Мәскеу түбінде 5-ші атқыштар дивизиясының құрамында жауға қарсы соғысады. 1943 жылы ол Курск шайқасына қатысады. Берген жасын жасап келе жатырмыз, шырағымыз сол. Осы жас шынықтырды. 19-дан бастап соғыста болды. Мінекей сол 48-ші жылға дейін. Ана бүкіл запытты бітіріп, одан кейін Қытайды да азат етуге 45-ші жылы Японияларды да қууға соғанда қатысты мәнелайын бұның бәріне бір Алланың жаңағы әмір шығар деп сөйдік білеміз, ол менің ерекшелігім емес. Осы ұрыста ауыр жараланған Бүркіт Есжанов госпитальде емделіп шығып, майдан даласына қайтып оралады. Мәскеуді, Сталинградты, Латвияны, Литваны, Эстонияны жаудан азат етті. Женіс күнінен кейін солтүстік шығыс Қытайды және Монғолияны Жапон әскерінен азат етуге қатысып, тек 1948 жылы ғана елге оралды. Ерен ерлігі үшін 2-ші дәрежелі Отан соғысы ордені мен жауынгерлік еңбегі үшін медальдармен марапатталды. Зейнет жасына дейін Киров атындағы шахтыда жұмыс істейді. Содан кейін аудандық партия комитетінің нұсқаушысы болған және тағы өзге де лауазымды қызметтерді атқарған. Соғыс ардагердің ендігі арманы елдің тыныштығы мен береке бірлігі, отбасының амандығы. Халық сол жүдегеніне қарамай, өзінің аузындағы бір үзім нанды сол бөлісіп, жеп, көмектесіп бір-біріне, соның арқасында мінекей жаңағы женіске жеттік қой шырағым. Өмір деген сан қиылы білесіздер. Сондықтан өмірде неше түрлі жақсылықта, қиыншылықта болады, бәріне төзіп үйрену керек. Мен балаларымды адал болыңдар, еңбектерің жемісті болсын, өздеріңіз жүрген жерлеріңнің бәрінде жақсы қызмет етуге қандай да болса. Міндетті бастық болу емес, азамат болу қиын.
Бүгінде бір ғасырға тая уақыттың куәсі болған қария спортты жанына серік етіп, салауатты өмір салтын ұстанады. Бүркіт ақсақал күнделікті аулаға шығып, 2 сағат серуендеуді әдетке айналдырған. Оған қоса аптасына 2 мәрте бассейнге барады. Қария демін алмастан 600 метрге дейін үздіксіз малти алады. Талмай жүзетін бірден бір қарт майдангерді Қарағанды қаласы әкімінің орынбасары Ирина Любарская арнайы құттықтау дипломын беріп, спорт костюмін сыйға тартты. Біз бәріміз сіздің спортпен шұғылданатыңызды білеміз. Барлық спорттық шараларға қатысып жүресіз. Сол себептен де сізге спорт костюмін сыйлағымыз келіп тұр. Сізге зор денсаулық тілеймін, ешқашанда ауырмаңыз. Әрдайым осылай сергек болып жанымызда жүре беріңіз. Бүркіт Ешанов болашақ жарымен 1948 жылы танысады. 2 жылдан кейін жас жұбайлар некеге тұрады. Берік отбасында 6 ұл бала мен 2 қыз дүниеге келді. Ал биылғы жылы үйлену тойының 68 жылдығын атап өтеді. Ардагердің жұбайы Күмішан Ешанова ұзақ әрі бақытты отбасылық өмірдің құпиясы қуаныш пен қайғыда бірге болу екенін атап өтті. Жақсылыққа да шыдау керек, таршылыққа да шыдау керек. Қиындыққа да шыдау керек, семьяны ұстау үшін. Қазір тағда немерем 21, шөберелер әлі үйленбеген немерелерім бар, қазір 20 шөбере сүйіп отырмын. Шақырылған қонақтар арасында ардагерлер кеңесінің мүшелері болды. Олар құттықтау дипломы мен шапан табыс етіп, мерейтой иесіне құрмет көрсетті. Әскери техникалық мектебінің оқушылары да алғыстарын білдірді. Әрі қарай бас қосу Надежда ардагерлік ансамблінің концерттік бағдарламасына ұласты. Айта кету керек, Қарағанды облысында 2-ші дүниежүзілік соғыстың 140 ардагері бар. Бүгінде олардың 138-і 90 жастан асқан. Айжашқын Сейсен, Жаслам Мақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Осакаровка кентінде мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы ашылды. Нәтижесінде бүтін бір ауданын тұрғындарына көлікті тіркеуден шығару немесе жүргізуші куәлігін ауыстыру үшін облыс орталығына қатынамай-ақ, аудан басында мемлекеттік қызметтерге қол жеткізу мүмкіндігі туды. 35 мыңға жуық тұрғыны бар аудан халқы бұл күнді көптен күткендерін айтады. Жаңа орталықтың алғашқы жұмыс күні мен арнамыздың түсірілім тобы да танысып қайтты. То есть вот весь бизнес-процесс начинается вот отсюда. То есть это ресепшн, консультация, где сотрудники нашего отдела проверяют пакет документов, сначала проверка документов, потом значит, проверка штрафов на административные правонарушения, арест, применение, ограничение, там установлен компьютер, вот второй. Қарағанды облысы бойынша халыққа қызмет көрсету орталығы департамент басшысының орынбасары келген қонақтарға жаңа мекемені өзі таныстырды. Мұнда көрсетілетін мемлекеттік қызмет сапасы облыстық орталықтың деңгейінен кем емес дейді мекеме әкімшілігі. Себебі бұл жерде де барлық қызмет түрлеріне қол жеткізуге болады. Орталықта жұмыс жасайтын мамандар жоғарғы білімді жергілікті жұмыссыздардың арасынан таңдалып алынған. Осакаровка кентінде осындай орталық ашу туралы шешім Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Асқар Жұмағалиев төрағалық ететін комиссия отырысында қабылданған. Айта кету керек, мұндай кешен еліміз бойынша әзірге тек 2 өңірде ғана ашылды. Екіншісі солтүстік Қазақстанда орналасқан. Сарапшылар бұл өзгерістің халыққа өте тиімді екендігін айтады. Аудан тұрғындарына ыңғайлы болу үшін осындай орталық ашылды. Енді олар облыс орталығына барып, уақыт жоғалтпай осы жерден ақ әртүрлі қызмет түрлерін алалады. Бұл жерде 20 маман жұмыс жасайды. Мұнда тек көлікті тіркеу немесе тіркеуден шығару және жүргізуші куәлігін ауыстыру бойынша ғана құжаттар қабылдайды. Айта кету керек, бұл орталықта тұрғындар жаңадан жүргізуші куәлігін ала алмайды, тек ескісін ауыстырады. Орталықтың алғашқы күндерінде келушілердің қарасы қалың болды. Бажбанова Валентина да солардың бірі. Ол мұнда жүргізуші куәлігін ауыстыруға келген екен. Оның сөзінше өтінішін тез арада қабылдап, құжатын 1 сағат көлемінде ауыстырып берген. Жергілікті тұрғын өзі тұрып жатқан кентте осындай кешеннің ашылғанына дән риза. Өзіміз тұрып жатқан жерде осындай орталықтың ашылғанына бәріміз қуаныштымыз. Енді біз облыс орталығына бармай-ақ, осы жерде ақ жұмысымызды бітіре аламыз. Бүгін міне өзім жүргізуші куәлігімді ауыстырдым. Тез әрі жылдам ауыстырып берді. Барлық жағдай жасалған. Маған бәрі ұнады. Орталықтың барлық қызметтеріне алғысымды айтамын. Көп ұзамай бұл жоба тағы да 9 ауданда жүзеге асырылады.
Ол дегеніміз қарапайым халық облыстық мамандандырған халыққа қызмет көрсету орталығына барып, немесе ішкі істер органының көмегіне жүгінбей-ақ, өзі тұрып жатқан ауданда жұмысын бітіре алады. Еске сала кетсек, 2012 жылдан бері Қазақстанда бір терезе қағидасы бойынша азаматтарға жүргізуші куәліктерін беру және көлікті тіркеу бойынша мемлекеттік қызметтер көрсету үшін мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтары жұмыс істеуде. Бүгінгі таңда елімізде 14 мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы және 3 сектор бар. Ал биылғы жылы Атырау және Батыс Қазақстан облыстарында мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының бөлімдерін ашу жоспарланып отыр. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясынан тағы бір жағымды жаңалық. Бұдан былай жүргізуші куәлігін онлайн тәсілімен ауыстыруға болады. Бүгін халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары жергілікті полиция қызметкерлерімен бірге ақпараттық түсіндірме акциясын өткізді. Электрондық форматтағы қызмет тек қана жарамдылық мерзімі бітуге жақын қалған және құжатты жаңа кейіпке ауыстырған кезде қолжетімді. Енді автокөлік иелеріне жол полициясына тіркеу емтихан бөлімшесіне барудың қажеттілігі жоқ. Полиция қызметкерлерімен бірлескен акция өткізіп жатырмыз. Халық арасында мынау жүргізуші куәлігін электрондық үкімет порталы арқылы онлайн алу. Қазақстанда соңғы 10 жылдықта цифрлық жүйе айтарлықтай дамып келеді. Бүгінгі таңда керекті құжаттарды рәсімдеу үшін мемлекеттік мекемелерде ұзын сонар кезекте тұрудың қажеті жоқ. Тағы бір жаңашылдық енді Егов портал арқылы жүргізуші куәлігін тез арада ауыстыруға болады. Тек электронды үкімет қызметі жарамдылық мерзімі бітуге жақын қалған және құжатты жаңа кейіпке ауыстырған кезде ғана қолжетімді. Ол үшін цифрлық қолтаңба болуы жеткілікті. Халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары жергілікті полиция қызметкерлерімен бірге автокөлік иелеріне осындай мүмкіндік барын түсіндіру арқылы арнайы науқан өткізді. Біздің акциямыздың мақсаты мынау халық арасында электронды үкімет арқылы жүргізуші куәлігін алу болып табылады. Яғни жүргізуші куәлігін айырбастау не болмаса оның жаңағы бейнесін өзгерту, яғни жаңадан жүргізуші куәлігін алу. Енді мына жерде көріп отырғандарыңыздай, біз жаңағы полиция қызметкерлері автокөлік иелерін тоқтатып, біз осы портал арқылы жүргізуші куәлігін алудың жолдарын көрсетіп айтып жатырмыз. Егов кезет порталына электронды өтінішті толтырып, оған сканерленген фотосуретті тіркеп және электронды цифрлық қолтанбамен куәландыруға жет. Бұдан бөлек қызмет көрсетуді төлегендігі туралы чек жіберу керек. Жүргізуші куәлігінің мемлекеттік салығының көлемі 1,25 айлық есептік көрсеткіш. Бүгінгі таңда ол 3,007 теңгені құрайды. Қала тұрғындары мен көлік жүргізушілері мұндай мүмкіндіктің барына таң қалды. Енді онлайн тәсілді қолданатындар айтты. Өте жақсы ғой, ыңғайлы. Әуреуар очередь қойып тұрмайсың, алдына да беріп тастайсың. Сосын хабар келеді шығар, дайын деп. Сол кездеге алып кетеміз, бітті. Онлайн өтініш берілгеннен кейін жақын маңдағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына бару қажет. Құжатты рәсімдеуге небәрі 2 сағат көлемінде уақыт кетеді. Сондай-ақ өзіңізбен бірге ескі жүргізуші мен жеке куәлік, психиатриялық және наркологиялық диспансер мен нөмір 83-ші медициналық анықтамаларын алу керек. Бұл қызмет Астана, Алматы қалалары мен облыс орталықтарын тұрғындарына ұсынылды. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.